Қызылорда қаласындағы апатты үйлер мәселесін біздің телеарна тілшілері бірнеше рет көтерген болатын. Облыс орталығының Титов қыстағындағы жарты ғасырдан асқан құлау алдындағы үйлер тұрғындарының жанайқайына аймақ басшылығы құлақтырып, 24 пәтерлі жаңа үй 4 айда салынып берілді. Үш қабатты сәулетті баспанаға ең қауіпті деген үш үйдің тұрғындары қоныстанды. 1963 жылы бой көтерген мына 8 пәтерлік үйлердің бүгінде сау тамтығы қалмаған. Қамыс пен саз балшықтан әскерлер салған қоныстың қабырғалары үгітіліп, шатыры шытынып, құлаудың сәл алдында тұр. Қыстақтағы қаңқасы құрама каркас үш үйдің тұрғындары бүгін еңселі баспанаға қол жеткізіп отыр. Менің кішкентай балаларым бар, немерелерім бар. Солар ең болмаса қызық көрсе екен, жақсы үйде тұрса екен деп армандаймын. Бүгін менің арманым орындалып отыр. Жылдар бойы қатталған мәселе облыс әкімінің тікелей назарында болып, 4 айда сапалы салынды. Құрылысқа жергілікті қазынадан 208 миллион теңге жұмсалды. Жалпы Қызылорда қаласында 21 тұрғын үй апаттық жағдайда. Бұл мәселелер алдағы жылы өз шешімін таппақ. Жобалық сметалық құжаттарын жасап жатырмыз. 6 үй 400 пәтерлік сол салынады, соны мына барлық апаттық үйлердің ішіндегі уақытша қиыншылықта жағдайда тұрып жатқан ағайындарымызды осындай ғимараттарға көшіреміз, сөйтіп апаттық жағдайда үйден босайды. Бүгінде 100 пәтерлі 1 және 60 пәтерлі 5 үйдің құрылысына арналған жер телімдері бөлінді. Апатты үйлер тұрғындарымен қатар баспана кезегіндегі 12 мыңнан астам қызылордалықтың сұранысы кезең-кезеңмен өтелмек. Хамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтмамбетов, Қызылорда.